Армалашырты. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ішкі істер және төтенше жағдай департамент автопарктері су жаңа көліктермен толықты. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов тәртіп сақшылары мен құтқарушыларға қызметтік автокөліктердің кілтін табыс етті. Дүниеге әлі талай келер қасым деген атпен республикалық мүшайра ұйымдастырылды. Шараға еліміздің әр түкпірінен 70 ақын қатысты. Жайық Бектұров атындағы кітапханада тәуелсіздік жылнамалары тақырыбында конференция өтті. Қарағанды облысының полицейлеріне 127 су жаңа қызметтік автокөлік берілді. Ал төтенше жағдай департаментінің автопаркі 10 техникаға ие болды. Темір тұлпарлар жол талғамайды, заманауи құрылғылармен жабдықталған. Тәртіп сақшыларына берілген көліктің кілтін аймақ басшысы Ерлан Қошанов салтанатты түрде табыстады. Жыл сайын Қарағанды облысының ішкі істер органдарының материалдық техникалық базасын нығайту мен заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етуге жергілікті бюджеттен қаржы бөлінеді. Жаңа автокөліктермен қамтамасыз ету ол еліміздің қауіпсіздігін сақтау органдар қызметін сапасын арттыруда атқарып жатқан ірі шаралардың бірі. Бұл туралы елбасының халыққа арнаған жолдауында да айтылған. Мәселен, өткен жылы аймақ басшысы аталған сала өкілдеріне 150 автокөліктің кілтін табыстаған болатын. Елда жаңа техникалардың өңірдің игілігі үшін қызмет ететіндігіне сенім білдірді. Елбасының тапсырмасы бойынша осы жергілікті бюджеттен жыл сайын қомақты қаржы сіздерді техникалық жасақтау үшін бөліп отырмыз. Былтыр да осы жерде қанша автокөлік тапсырдық. Биыл да міне алдарыңызда осы алаңға сыймай тұрған автокөліктер мен арнаулы техниканы сіздерге тапсыруға жиналып тұрмыз. Биыл Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті 127 жаңа қызметтік автокөліктермен толықты. Темір тұлпарларды сатып алуға облыстық бюджеттен 650 миллион теңге шамасына жұмсалған. Қызметтік көліктер жол патрульдік полиция бөліміне, учаскелік полиция инспекторларына, аудандық басқармалар мен әкімшілік полицияның кезекті бөлімдеріне пайдалануға берілді. Тіпті соңғы үлгідегі орнатылған бейнекамералар қашықтықтағы көлікті түсіруге де қауқарлы. Машинаны қалай тоқтатқан және жәбірленушілер анау келгенде өздерінде шешілмеген сауғасы болады ғой, мені сен заңсыз тоқтаттың дегенде ана куполда бейнерегистратор бәрін жазып тұрады. Сондықтан бұл жерде енді келіспеушілік болмайды. Міне бейнерегистратор. Сондықтан осындай жаңа биыл осындай машиналар шығып жатыр. Соған мен айтамын енді, яғни біздің қызметкерлерге бұл үлкен бір жағынан көмек болады деп. Ал төтенше жағдайлар департаменті автопаркіне 10 су жаңа көлік берілді. Оларды сатып алуға жергілікті бюджеттен 200 миллионнан астам қаржы жұмсалған. Жаңа үлгідегі заманауи техникалар апатты құтқару жұмыстарын жүргізуге үлкен септігін тигізбек. Вея деген техника ол енді сумен де қармен де жүретін техника. Қайық сияқты суға да кіреді. Сазбен де үлкен борандарда, мына құстың қарларда іздеу жұмыстары болғанда сол кездерде нағызды керек. Аймағымызды қауіпсіздігін сақтау қызметінің басшылары жеке құрамдарының атынан облыс әкіміне алғыстарын жеткізді. Сондай-ақ мемлекет қамқорлығы мен қолдауының арқасында тұрғындардың тыныштығы мен құқығының бұзылмауын қадағалайтын күштік құрылымның жұмыс сапасы одан әрі жақсарады деп сенімдерін білдірді. Ажырқын Сейсен, Жасыл Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 7-20-25 және нұрлы жер бағдарламаларын Қарағандыда жүзеге асыру қажет. Пилоттық жоба Астана Атырау қалаларында жүргізілуде. Республикада келесі жылы 190 үй осы бағдарламалар аясында қолданысқа берілмек. Қала әкімдігіндегі жиында құрылыс саласын өркендету бойынша мәселелер талқыланды. Инвестиция және даму министрлігінің құрылыс істері жөнінде комитетінің өкілі Қарағандыға келіп, сала басшыларымен және мамандармен жиын өткізді. Жиын барысында халықты баспанамен қамту, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту мәселелері қарастырылды. Сонымен қатар Астана Атырау қалаларында 7-20-25 бағдарламасы аясында пилоттық жобалар жүргізіліп, 3,5 мың адам тапсырыс берген екен. Жиында құрылысшылар да комитет басшысына сұрақтарын қойды.
Қарағандылық құрылысшылар құрылыс жүргізуге дайын. Мемлекеттік органдармен меморандум жасалған. Енді тек құрылыс жұмыстарына инвестиция салынса, бар жұмысты атқаруға құрылысшылардың мүмкіндіктері бар. Сондай-ақ 2019 жылдан бастап Ешаңырақ тұрғын үй электронды жобасына тұрғын үй қатынастары мекемелеріне қарасты 190 енгізілмек. Онда пәтер иелер кооперативі халықпен электронды үлгіде жұмыс жасайды. Енді қарағандылықтар да ақылды жүйені пайдалана алады. Атап айтқанда жаңа жобаның заңдық тұрғыда кедергілері шешіліп, электронды жүйеге көшіріліп жатыр дейді комитет басшысының орынбасары. Әкімдіктермен сөйлесіп отырып, мысалы 20-дан жоғары әртүрлі осындай осы мына 7-20-25 және де нұрлы жер бойынша әртүрлі ұсыныстарды алдық. Соның бәрін қарастырып отырмыз. Қарастырамыз. Ал сол ұсыныстар қабылданған жағдайда бағдарламаға өзгерістер енгіземіз. Қала әкімдігіндегі отырыста өңірдің құрылыс жұмыстарын дамытуда бірнеше ұсыныстар айтылды. Енді ол ескертулер жоғары жақта қарастырылады. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл елімізде рухани келісім күні 26-шы мәрте аталып отыр. Осы айтулы күн аясында жоғарғы оқу орнында жиын өтті. Игі шараға дін өкілдері мен студенттер атсалысты. Басқосу жастардың діни білімдерін жетілдіріп, оларды барынша бірлікке баулу мақсатында ұйымдастырылды. Бүгінгі таңда ұлтаралық татулық пен рухани келісім басты темір қазығымыз болып табылады, дейді дін өкілдері. 1992 жылы 18 қазан күні Алматыда 1-ші бүкіләлемдік рухани келісім конгресі өткен болатын. Бұл күн адамзат тарихында алғаш рет барлық дін және қоғамдық діни ұйымдардың өкілдері жиналып ой-пікірлерін білдірді. Сол кезден ақ бұл айтулы күн елімізде 26 жыл бойы аталып келеді. Өмірзақ Қажыбек Қожа келісім дегенде ең алдымен адамзаттың болмысына тән игі қасиеттер ойға келетін айтты. Сондықтан әр іске ой жүгіртіп, әр қадамға үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Осы бейбітшілікке, дінаралық, ұлтаралық жаңа өзара келісімге осында бір ауыздан үйіп келіп отырған осы біздің Қазақстан халқы ғана екен. Негізі осы біздің елбасымыздың 92 жылы осы рухани келісім күнін өз белгілеген кезде осындай үлкен мақсат болған екен. Яғни біздің мемлекетімізде тек біз берекеге болсын, жаңағындай бір экономикалық, саяси жаңағы жетістіктерге біз тек қана бір бейбітшілікпен ғана келеміз. Сонда береке бірлік татулықта ғой. Осы татулық арқылы келетінімізге елбасымыз сол кезден бастап үлкен соны мақсат қойған екен. Еліміз бойынша рухани мәдениет семинарларын өткізу қазіргі әлемнің руханилығын нығайтуға, мәдениеттер мен өркениеттер үн қатысуларын кеңейтуге маңызды қадам болатындығына сенімдіміз, дейді дін өкілдері бір ауыздан. Құттап қалу арқылы ғана бейбітшілік болашақтан үмітті ете алады. Біздің әрқайсымыз татулық пен тұрақтылықтың одан әрі орындығына күш жігерімізді аямауға тиістіміз. Бұл кездесудің басты мақсаты ұлтаралық келісімді нығайтып сақтау, дейді ұйымдастырушылар. Аталмыш жиында өзекті тақырыптар аясында дәріс оқылып, студенттер тарапынан сұрақтар қойылды. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүниеге келер әлі талай қасым деген атпен өткен республикалық мүшайраның жеңімпаздары анықталды. Мүшайраға 70-тен астам үміткер қатысып, 17 ақын марапатталды. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Мүшайраға 1 300 000 теңгенің шамасында жүлде қоры белгіленген. Ақындар Қасым Аманжоловқа арнап және еркін тақырыпта өлеңдерін ұсынған. Ақтау қаласынан Асылбек Жаңбырбай да Қасым ақын атындағы мүшайраға өз өлеңдерін ұсыныпты. Автор өз туындысын Қасым Аманжоловқа арнаған екен. Осындай мүшайралардың жас ақындарға берері көп. Жасымыздан Қасымның өлеңдерін жаттап, еліктеп өстік, дейді Асылбек. Жарыста ақтаулық ақын да жүлдегер болды. Дауылдан туған дүр ақын деген арнау өлеңімен келіп жатырмын, қатысып. Осы жас ақындарға осы мүшайраның бір берері көп. Олар жан жақтан келіп бас қосады. Менің өзімде мысалы Қарағанды қаласынан 1-ші рет келіп қатысып жатырмын.
Қасымның рухына бас иген қауым әуелі Қасым Аманжолов ескерткішіне барып, гүл шоқтарын қойды. Одан кейін республикалық мүшәйра шалқыма концерт залында жалғасты. Ақындар Қасым Аманжолов пен рухани жаңғыруға арнап және еркін тақырыпта өз өлеңдерін ұсынған. Шараға еліміздің 16 өңірінен 18-40 жас аралығында ақындар қатысты. Мүшәйраға 1 300 000 теңгенің шамасында жүлде қор белгіленген. Қазылар алқасы алғашқы отырысында сол 70 қатысқан 70 адамның ішінен 17 жасты таңдап алып, бүгінгі күні сағат 11-де бүгіміз ал екінші кезеңінде 17 тұлғаның ішінен жаңа жүлдегерлерді анықтап шықты. Яғни бүгінгі 23 айраның қорытындысы кешіне, тапсыру кешіне 9 өңірден 17 жас қатысып отыр. Бұл жарыста бас жүлдені Орталық Қазақстан газетінің тілшісі Жәнібек Алиман иеленді. Ақынға 500 000 теңгенің сертификаты тапсырылды. Болашақта ақындар сайысын халықаралық деңгейге шығару жоспарлануда, дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жайық Бектұров атындағы кітапханада тәуелсіздік жылнамалары тақырыбында конференция өтті. Шараның мақсаты елбасының тәуелсіздік дәуірі атты жаңа кітабын талқылап пікір алмасу. Кітапта мемлекетіміздің негізі қаланған күннен бергі атаулы әрі айтулы оқиғалары топтастырылған. Конференцияны Қарағанды облысының мәдениет, мұрағат және құжаттандыру басқармасы ұйымдастырды. Бірінші қабылданған ұзақ мерзімді стратегиялық бағдарлама. Тәуелсіздік дәуірі кітабы тарихи публицистика жанрында жазылған. Кітап еліміздің жаңа тарихы мен оның ертеңіне деген автордың көзқарасын танытады. Онда егемен мемлекеттің негізін қалған күннен бастап, оның қалыптасу кезеңдерінің ерекшеліктері, елбасының басты ұстанымдары мен атқарған еңбектері баяндалады. Әр елдің жаңа басшылары, президенттері өздерінің жаңағы саяси қоғамды атқарған жұмыстарын осылай кітап арқылы көрсету, ол кәдімгі саясаттың дәстүрінде бар нәрсе. Сондықтан елбасының осы кітабын біз жоғары деңгейде бағалаймыз және соны осы жастарға жеткізгіміз келеді. Аталмыш шараға қаламыздағы жоғары сынып оқушылары, студенттер, Бота жастар интеллектуалдық орталығының мүшелері және тарихшылар мен ақындар да қатысты. Жиналған жұрт аталмыш кітаптың маңыздылығына тоқталып, елбасының елімізге сіңірген ерен еңбегінде айрықша атап өтті. Тағылымы мол туындының өскелең ұрпаққа берері мол. Бұл кеш біз үшін алатын орны ерекше. Бұл жерде өзіміздің елбасымыздың жүріп өткен жолы, өзіміздің еліміздің тарихы туралы жазылған. Сондықтан бұл кеш біз үшін көптеген әсер қалдырды, көптеген мағлұматтар жинадық. Шара соңында конференцияға қатысушылар кітап жөнінде құнды ойларымен бөлісіп, ұйымдастырушыларға көкейінде жүрген сұрақтарын қойды. Сондай-ақ қызығушылық танытып, тереңнен зерттеп оқимын деушілерге екі тілде жарық көрген кітаптың электронды нұсқасы да таратылды. Фатима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау ардагерлер командасы Қазақстан шағын футбол чемпионатында 1-ші орынды еленді. Республикалық турнир 5-7 қазан күндері Шымкент қаласында өткен болатын. Республикалық жарыста ардагерлерден құралған ArcelorMittal Теміртау командасы осымен екінші рет бақ сынады. Қарағандылықтар шағын футбол чемпионатында екінші мәрте жеңіс тұғырынан көріне білді. Өткен жылы республикалық жарыста жеңімпаз болған команда Словенияда өткен Еуропа чемпионатына жолдама алған. Біздің команда сол жарыста 5-ші орынды қанағат тұтты. Проходил в городе Шымкенте. Шымкент қаласында өткен жарыс 3 күнге созылды. Физикалық түрде жақсы дайындықпен барған командамыз жеңіспен оралды. Ардагер ойыншылар категориясы 40 жастан басталды. Ең қызығы алаңда 50 жастағы футбол ойыншысы болу керек. Ол ойыннан шығып қалған жағдайда оны сол жастағы ойыншы алмастыруға жет. Мұндай жарыстарға қатысу Еуропа еліне баруға мүмкіндік береді. Жартылай финалда жерлестеріміз қызылордалық команданы 7-1 есебімен ұтты. Финалда Кеншілер қаласының ойыншылары Шымкенттің «Динамо» қыран командасымен кездесті. ArcelorMittal Теміртау командасы қарсылас команданы жеңіп, ойынды 5-3 есебімен аяқтады.
Ну, в этом году, наверное, было чуть сложнее. То есть команда... Осы жол ойын сәл қиындау болған сияқты. Дегенмен команда осындай ойындардан халықаралық жарыстарға кәсіби түрде дайындалады. Яғни біздің команданың 80%-ын көмір және болат департаменттерінің жұмыскерлері құрайды. Ендігі жылы кеншілер командасы Еуропа чемпионатына барады. Онда Англия, Италия, Германия және басқа да еуропалық командалар ойнайтын болады. Мұндай турнирлер жоғары дәрежеде өтіп, тәжірибе жинақтауға көмектеседі. Айта кетейік, халықаралық турнирге Қазақстан футбол лигасы 8 жыл, ал Қарағанды филиалы 3 жыл қатарынан қатысып келеді. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.